Елордалық полицейлер бір компания директорына қатысты қылмыстық істі сотқа жолдады. Ол Норвегияға жұмысқа орналастырамын деген желеумен Қазақстанның 123 азаматын алдап 149 миллион теңге залал келдірді. Күдікті кінәлі деп танылып, 7 жылға бас бостандығынан айырылды. Бұл туралы мемлекет басшысының қабылдауында болған ішкі істер министрі Марат Ахметжанов айтып берді. Министр президентке ішкі істер органдарының биылғы бірінші жарты жылдыққа атқарған жұмыстары жөнінде мәлімет берді. Кездесу соңында Қасым Жомарт Тоқаев, ішкі істер органдарын цифрландыру, жол апаттарының алдын алу жұмыстары маңызды екенін атап өтті.